табылмын шақтағыңдан. Әлде гүл мекенсің, әлде нұр мекенсің, қаншайымсың аңсап жүрек сағынған. Мың бір түн мекенсің, ай мен күн мекенсің, жұлдыздайсың лағылмын шақтағыңдан. Әлде гүл мекенсің, әлде нұр мекенсің, қаншайымсың аңсап жүрек сағынған. Сен сұлу ханшайымсың, боралған балғайыңсың, армансың бозбалаға, жар іздеген ханзадаға. Жанымның жұлдызысың, бағымның бұлбұлысың. Шуағың таралғандай, сұлулықтан жаралғандай. Мекенсің, жұлдыздайсың лағылмын шақтағыңдан. Әлде гүл мекенсің, әлде нұр мекенсің, ханшайымсың аңсап жүрек сағынған. Мың бір түн мекенсің, ай мен күн мекенсің, жұлдыздайсың лағылмын шақтағыңдан. Әлде гүл мекенсің, әлде нұр мекенсің, ханшайымсың аңсап жүрек сағынған. Түрленесің, ғажайып күйгенесің. Назданып нұрланғанда, құпырады бұл жалғанда. Аялы жан сырымсың, аяулым бал шырымсың. Шығыстың аруындай, ақ сәулелі ай нұрындай. Мекенсің, ай мен күн мекенсің, жұлдыздайсың лағылмын шақтағыңдан. Әлде гүл мекенсің, әлде нұр мекенсің, ханшайымсың аңсап жүрек сағынған. Мың бір түн мекенсің, ай мен күн мекенсің, жұлдыздайсың лағылмын шақтағыңдан. Әлде гүл мекенсің, әлде нұр мекенсің, ханшайымсың аңсап жүрек сағынған. Көктемсің, көңілімді балқыған. Аққуымсың, бәққуымсың, сезімімді баураған. Тұмарымсың, сыңарымсың, жүрегімді жаулаған. Мың бір түн мекенсің, ай мен күн мекенсің, жұлдыздайсың лағылмын шақтағыңдан. Әлде гүл мекенсің, әлде нұр мекенсің, ханшайымсың аңсап жүрек сағынған. Мың бір түн мекенсің, ай мен күн мекенсің, жұлдыздайсың лағылмын шақтағыңдан. Әлде гүл мекенсің, әлде нұр мекенсің, ханшайымсың аңсап жүрек сағынған. Мархабаттың төрінде Құдай берген Бекіш. Ассалаумағалейкум аға. Алейкум салам. Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері, құрмет орденінің иегері. Қош келдіңіз аға. Көңіл күйіңіз қалай? Көңіл күйім 200 пайыз. 200 пайыз. Әрине. Үнемі? Жоқ, кей кезде 100 болып кетеді. Ендеше 200 болып тұрған кезде аға төрлетіңіз. Хабарымызды бастайық. Рахмет. Мархабат. Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері Құдайберген Бекіштің өнерде жүргеніне 40 жыл. Биыл жеке ән кешін беру жоспарда бар ма? Бір клиппен бір әнмен шыға салатын заман болған жоқ. Сәулем, сәулем, сәулемсің, басымдағы дәуренсің. Менің ем жаяу жүру. Біз өз нәпақамызды өзіміз тауып жүрген адамдармыз. Оқиғаның барысын білгіңіз келсе, мәселенің мәнісін білгіңіз келсе, өнерлінің өрісін көргіңіз келсе, мархабат! Ал аға, қош келдіңіз. Қош келдік. Ассалаум алейкум ардақты ағайындар. Бүгінгі мархабатты көріп отқан құрметті тыңдармандар, бүгінгі күндеріңіз құт берекелі, мархабатты болсын.
Ағамыздан керемет тілек. Аға, сізді студиямызда көргенімізге өте қуаныштымыз. Сізді тек қана теледидардан көретін едік бала кезде, енді теледидар көріп, сіздің әндеріңізбен сусында өстік қой. Бүгін мінекей сұхбат алып отырмыз. Рахмет. Керемет, керемет. Қуаныштымын енді бала кезден. Армандар өзі бала кезден басталады ғой. Иә. Сондықтан біз арманды бала кезден бастадық. Осы бірінші Алматыға барсақ екен, Алматыны көрсек екен. Сонда енді біз өнер адамдары ол кезде бір ғана теледидар болды, бір ғана радио болды. Содан құлағымыз кетпейтін, көзіміз теледидардан кетпейтін, сөйтіп жүріп тамаша әндер жаттадық. Түрлі өнер адамдары менен бірге теледидар арқылы, радио арқылы таныстық. Сөйтіп сол армандарымыз орындалып, мен енді 74-ші жылы осы ең бірінші Алматыға келдім. Алып келді мені өнерлі бала деп. Содан менің пісмилласын сол жылдардан бастап 17 жасымнан. Соныменен әлі бірге келе жатырмыз. Менің жігіт ағасы болып келдік. Бірақ өнер деген өзі айтуға оңай болғанмен, инемен құдық қазғанда өте қиын. Сол қиыншылыққа көне білген адам ғана халықтың көзайымы болады деп ойлаймын. Сондықтан әрқашанда халқын сүйе білу керек, өнеріңді құрметтей білу керек. Сондықтан айналаңдағы адамды сыйлай білу керек. Сол кезде ғана жақсы әртіс боласың, жақсы өнер адамы боласың. Ал жүрдім бардым деген бізде ол кезімізде болған жоқ. Бізде өте қиын болды. Оқыдық, тоқыдық. Гастрольдік сапарымыз 6 айдан болды, 3 айдан болды. 3 айға гастрольге барасың десе, қуанатын кездеріміз болатын болды. Бұл не деген аз 3 ай дегенде. Сондықтан сөйтіп жүріп, мінекей батпақта да, суда да кешіп, үлкен клубтарда, суық клубтарда 40 градус ән айтып жүрдік. Соның бәріне көне білдік. Өйткені біз елімізді сүйдік, жерімізді сүйдік, халқымызды сүйдік. Солай деп мен есептейм, бізде патриоттық сезім деген сол болды. Әрбір қазақтың баласы, әрбір қазақтың қарагөз қызы, ол еліне деген құрметі, еліне деген сүйіспеншілігі, ол патриотизм деп ойлайым. Сондықтан да оқыдық, тоқыдық. Өнерге әрине білім керек, білім болу керек. Сол білімменен біз өнер академиясын бітірдік, магистратура бітірдік, жан-жақты білім алдық. Сондықтан сөйтіп келіп өнерге солай келдік біз. Онда ол кезде біздің заманда бір клиппен, бір әнмен шыға салатын заман болған жоқ. Әрине. Сондықтан бізді жағы сүзгіден өткізіп, илеуіштен өткізетін кісілер көп болды. Худ совет. Худ совет деген бір көркемдік советтің. Содан өтуің керек. Егер ол одан өте алмай қалсаң, сен әнші емессің. Бірақ дегенмен де бәрінен өттік. Өйткені менде мынандай бір жігер болды. Ол тек қана әнші болып, талантты болу емес, талантқа не керек? Талантқа ол еңбек керек. Еңбексіз ешкім емессің. Сондықтан сол мен жасым бірталайға келіп қалса да әлі еңбектеніп келе жатқан әншілердің бірімін. Сондықтан маған ол талант ол бір басқа, еңбектену бір басқа дейсіз ғой. Бір басқа, өнерің бір басқа. Соның үшеуін жинап халыққа сен білдіртпей ғана сол талантыңды көрсетуің керек. Сол кезде ғана сен жақсы әнші боласың. Тамаша. Аға, енді бірер минуттың ішінде қаншама мәнді сөздер айттыңыз. Жалпы соңғы кезде, соңғы болған оқиғалардан кейін, нау, амандықтың, басымыздың саулығын бағалайтын сондай бір күндерден өттік қой. Аса маңызды екен түсіндік. Әріптесім Жандәурен айтып отыр ғой, қазіргі уақытта жалпы осы амандықтың бір мәнін, өмірдің бір мәнін түсінгендей сондай бір күйде жүрміз ғой аға. Өзіңіз жалпы қалайсыз, денсаулығыңыз қалай? Амансыз ба? Енді бірінші Алла бәрімізге денсаулық береді. Ол денсаулық қазақта айтады ғой, зор байлық дейді. Сондықтан адамның барлығы зор байлығың ол сенің денсаулығың. Егер денсаулығың жақсы болса, өзіңді өзің күтсең, сенің айналаңдағы ұл қызың, бала шағаң, жан жарың, асыл адамдар сені жақсы көретін, халық сені жақсы көреді. Сондықтан денсаулықты ол күте білу керек. Мәселе ол денсаулыққа не кепіл?
Ол ең бірінші адам өзін жаңағы көп ұйықтамау керек деп ойлаймын. Мен өзім ұйқышыл болмағасын айтып жатырмын. Ұйықтайтындар да бар шығар енді. Неше сағат ұйықтайсыз? 8 сағат ұйықтаймын. 8 сағат. Ерте жату керек. Жоқ, мен ерте жатқанда менде белгілі қазір мысалы студиядан кейін басқа да жұмыстар бар. Кей кезде түнгі 12-де келесің, 1-де келесің, бірақ ұйқың қанық болып тұру керек ертеңіне тұрған кезде. Оның үстіне ағамызда Алматы қаласында жаяу жүргіншілер паркі бар, терең құр деген. Сол жерден өзіңізді жиі көреміз. Иә, рахмет. Мен көп жүремін. Өткенде мен алдыма үлкен жоспар қойғанмын. Мен күніне 10 километр жүруім керек. Мен күніне. Күніне. Мен шаршап тұрсам да. 10 километр? Иә, 10 километр. Мен маған айтады, Құдеке, сіз былай жеңіл көрінесіз деп. Менің ем жаяу жүру. Сондықтан ол адам баласы жаяу жүру керек. Ол жаяу жүрудің өзі үлкен еңбек қой. Әрине, ол еңбек. Ол сондықтан өзіңнің физиологияңды, өзіңнің ішкі дүниеңмен адам дос болу керек. Ол менің күшім бар деп өйте беруге болмайды. Адам өз ағзасы болады өзіңнің. 12 мүшесі болады. Соның барлығымен адам баласы достықта болу керек. Егер сен жақсылап тұрып өзіңді өзің күтсең, ол саған қызмет жасайды. Әрине. Жүрегіңде қызмет жасайды, миыңда қызмет жасайды. Алматының енді барлығы жағы керемет болмаса да, бізге Алла берген тауы бар, Алла берген орманы бар. Егер де сенің уақытың болмай қалғанның өзінде де бір керемет бау-бақша, зәулім, ғанибет жерлер көп. Сондықтан да ғажайып жерлер көп. Алматыны сүйе білу керек. Сүйген адамның өзі Алматы саған үлкен күш қуат береді. Негізі әріптестер, ағамыздың жаңағы айтқан сөзі бар ғой. Күніге 10 шақырым жүремін деп. Осы сөзін негізі өзімізге үлгі етіп алсақ қандай керемет еді. Әрине, енді кейде ағамыздың өзі күніне 10 шақырым жүруім керек деген мақсаты болса, ол мақсат не бүгін таңда ақиқатқа айналып отыр. Өйткені неге? Дәл қазір ағамыздың өзі мұнтаздай. Қашан көрсек осылай жіптей тік түзу болып жүреді. Ағамыздың үйдегі біздің жеңгеміз, дәрігер, мүмкін сол кісінің де бір септігі бар шығар. Енді бір-бірімізге салауатты өмірге, салауатты өмірге адам бір-бірін толтырып отыру керек қой. Ең бірінші бұл өмірдің бәрі ол үйдегі тұрмыс тіршіліктен басталады. Егер де үйдегі тұрмыс тіршілігің берекелі болса, дастарханың мерекелі болса, сол кезде сенің жақсы өнерің де болады. Ол өнерге деп адам баласы тек қана өнер деп кетуге болмайды. Үйдің берекесін болу керек, үйдің бақыты болу керек. Ал үйдің бақытын жағы түтін түзу шығарып отыратын ол әйелге байланысты. Сондықтан да егер әйел адам үйіңдегі алған жарың сенің түтініңді түзу шығарып, жоғыңды бар қылып, жақсылығыңды марапаттап отырса, адам баласы үйінде керемет болады деп ойлаймын. Сондықтан үйдегі тіршіліктің бәрі ер адамға да әрине оның ішінде де аяулы нәзік абзал жандарға, ол әйел азаматтарға байланысты. Сондықтан да қонағын келгенде қабағы кірбің тартпай, тамағын істеп беріп, бір шәугім шәйін қойып берсе, ол кісі сені өмір бойы жақсы көреді. Адам, біз қазақ, немен қазақ біз? Біздің дастарханымыз бен, біз дастарханшыл, қонақ жай халық біз. Біздің дастарханымыз тақтық болып тұрса, ол адам, ол үйде береке болмайды. Сондықтан біздің үйдің берекесі ол дастархан, бір шәугім шайың, сенің қонаққа берген ағнаның, сары майың ол үйдің берекесі. Сондықтан берекелі үйде әрқашанда мереке болады деп ойлаймын. Тамаша, оның үстіне әріптестер, бағдарламамыздың барысы керемет әңгімемен басталды. Жаңағы ән жайлы сұрағым келіп отыр ағамыздан. Қаншайым? Иә, ол Қаншайым. Ол бәтерек тобының әні ғой. Иә. Енді әнді шығарған кезде ол халыққа арналып шығарады, шығарылған халық ән ғой. Сондықтан ол ән бәтерек тобы айтсын, мен айтайын, басқа жастар айтса да, ол халыққа кең таралған ән. Сондықтан оның бірінші орындаушысы орындап қойды. Халыққа оны жарнамалады, халық оны біледі. Сондықтан біз кейіннен айтып атсақ та, ол ән бізге жарасымды қой деп. Мен әнді шамалы басқалау, интерпретациямен
жаңа қазір кавер деген бір сөздер шықты ғой. Бұл әндер мен жылдар деген менің фестивалім бар. Осы 22-ші жылы ән керек болып қалды да маған бір жақсы көңілді ән. Бір күні ханшайымды білем, радиода келе жатсам, тыңдап келе жатсам, осы ханшайымды беріп атыр екен. Сосын мен ойладым, осы әнді мен айтып көрейінші деп. Сондықтан сол әнді студияға барып, жігіттермен жазып, бір кегезде оң жамбасынан келетін ән болып шыға келді. Өзім ойымнан шықты. Сол енді ханшайым, енді біздер қазақтың жігіттері, ханшайымдарды қанша құрметтесек те бізге жараса береді ғой. Біз қазақтың халқы, қазақтың аяулы жігіттері өздерінің қарагөз қыздарын әрқашанда құрметтеген халықпыз, әрқашанда ізеттеген халықпыз. Өйткені біз қарагөзімізді сыйлағанбыз. Ол қарагөз ертең елдің болашағы, елдің анасы. Одан қаншама батыр да, ақын да, жақсы да, жаман да сол қарагөздерден болады. Сондықтан біз қарагөздеріме арнап, қарындастарыма арнап ханшайым деп жаздым. Тамаша. Енді Құдайберген аға, мынау көп пародистер, әзілге жақын қыз жігіттер көбіне сізді салып, сізбен қалжыңдасып жатады. Кезінде. Бірақ көңіліңізге тигенін мен көрмеппін. Бір болады ғой, ескерту жасап, мені енді осылай келтіретін болсаңдар, мен қарсымын, мен жазалайым деген сияқты дүниелер болады. Жоқ, енді егер де мен арқылы нәпақа тауып атса, мен қуанам ғой. Тамаша. Енді өкпелеп қалатын дүниелерге де сіз жақсы, жайбарақат, көңілмен қарайсыз. Өкпелеуге уақытым жоқ, айналайын. Осылай бір осы жасыңызға дейін сымбатыңызды сақтап, мысалы, денсаулығыңызға кінәрат болмай жүруіңіздің арқасы осы көңіліңізге байланысты сияқты. Ілім, адамда негатив деген болмау керек. Ол негатив, ол адамның өзін құртады ол. Сен ол айналаңда... Жегідей жейді. Айналаңды жегідей жейсін, сосын соған бола өзің жегідей желінесін. Неге мен біреу үшін негатив болуым керек? Сондықтан жайбарақат. Ол өмір деген өзі бір өлшеніп берген кіп-кішкентай ғана өмір. Мен жас кезімде ойлайтынем, шіркін-ай, 40-қа келсем арманым жоқ. 50-ге келген адам қандай бақытты деп есептейтінмін. Сон бәрін аттап кеттік қазір. Сондықтан өмір деген өзі кіп-кішкентай. Алла Тағала әр қайсына өлшеп береді. Ал бақыт деген дүниені әр адамға әртүрлі қылып береді. Бірақ ең дүниедегі менің білетін жағдайым, кейбір кісілерде бақытты деген болып тұрса да сол бақытын көре алмайды, бақытын бағаламайды, бақытын сыйламайды. Бақыт сондықтан адам баласынан ұшып кетеді. Бағың тайып кетіпті деген содан шығады. Сондықтан сол кішкентай бармақтай ғана таудай талап бергенше бармақтай бақ бер дейді. Сондықтан сол адам баласының бармақтай бағын өзің қадірлей білуің керек. Сол кезде айналаңда сен бақыттысың. Сондықтан мен ойлаймын, бәріміз де бақыттымыз осында. Қазіргі заманда мынау Facebook, Instagram болсын, TikTok болсын, өте бір қазақ халқы бір-біріне деген бір аяғы қылт еткен бірдеңе болса, жаман сөз, мынау 60-70-ке келген кісілерге дейін, жігіт ағасына дейін бір-бірлерін жамандап, ұрысып, не бір жаман сөздер айтып, сөйтіп отырады. Міне, көбінесе өнер адамдарын қарғап сілеп отырады. Өнер адамдары ол мен мысалы мемлекеттен мен ақша алып, я болмаса бір мемлекет маған ақша беріп, сен осы құдеке мынау әндеріңді жаса, сен концертіңді қой, сен бүйт, сен осыған киім ал, сен деп жатқан жоқ. Біз өз нәпақамызды өзіміз тауып жүрген адамдармыз. Мысалы тойға шақыратын адам, ол шақырат. Шақырмайтын адамға сен бармайсың ғой. Сені шақырғанда ол адам сені қалап тұр. Сондықтан ол өмірде тойға бармайтын адам әншілер болмайды, шақырып атса болады. Кезінде Ахан, Серіде, Майра кезіндегі Біржан Сал, жағы көп батырлар мен ақындардың барлығы да тойға барған. Сондықтан біз қазақтың ол басымыздағы ол біздің менталитетіміз. Біз баламызға да қуанамыз, үйге келін түскенде де қуанамыз, сүндет тойға да қуанамыз, тұсау көсерге де біз қуанатын. Біз қуанышты бөлісетін халықпыз. Біздің менталитетімізде бар. Сондықтан біз сол қуанышымызды біз той арқылы жеткіземіз. Бізде бір қазір тенденция бар. Той үске әнші деп. Сол той үске әнші деп айтатын әншілердің өздері тойға барып, тойдан шықпайды. Той үске әндерін айтып мысалы. Ол той үске деп оны бұзуға болмайды. Ол ән, ол тойға керек ән.
Сондықтан керемет әндерің де бар. Мысалы, тек концерттік бағдарламаған айтатын, жеке өзіңнің ішкі дүниеңді, ішкі жағы манок дейді ғой, ішкі драйфыңды жеткізетін басқа да бір әндер болып жатады. Ол менің мысалы алтын қорымда бар. Сондықтан енді менің талай жылдардан бері жинаған қорларым бар. Үлкен жақын арада осы биыл үлкен концерт берсем деп атырмын. Сол концертте өзімнің жеке шығармашылық кештерімді, өзімнің тамаша әндерімді айтсам ба деген сармайдай сақтап қойған тамаша әндерім бар. Көрермен бөлісе жатады. Керемет аға, қарашаға жоспарлап отыр екенсіз концертіңізді. Қарашаның 14-інде сол жақсылап тұрып Республика сарайында концерт берсем деп жатырмын. Егер оны енді мені жақсы көретін көрермендер келіп жатса, құба-құп. Жалпы әртістер жаңағына өздерің айтып отырсыңдар ғой, ханшайым әні Құдайберген ағамыздың орындауында бір түрленіп ерекше болып шықты деп. Жалпы ағаның орындауында Атамекен әнін білесіңдер ғой. Әрине. Қайда жүрсем Атамекен. Сол әнде сіздің Ескендір Хасанғалиев атамыздың әні. Сол әнде сіздің орындауыңызда өте ерекше шыққан. Әрине, ол Атамекен жалпы қазақтың халықтық гимні ғой. Ол әнді ерекше айтпауға болмайды. Өйткені біз міндеттіміз Атамекен әнін айту. Оның әрбір сөзінің өзі бір философия, әрбір сөзінің өзінде бір мән мағана жатыр. Жасыл жайлау, түкті күлем, көк күлем, көк күлем де көп ойнаймын көп күлем. Маңдайымнан сипап өткен самалды қазағымның алақаны деп білем дейді. Тамаша, енді не деген философиялық тамаша сөз. Айтқым келгені мынау ғой аға. Ауылдың алты ауызы, мысалы, деген бар, иә? Бір керемет бір әнді бірге орындасақ, көңілді отырып мүмкін. Қолқа салғым келіп тұр сізге. Қонақ кәде. Әншілер көп, енді сендер әнші болып кеттіңдер ма? Тағы да деп қояды. Иә, әудемейтін қазақ жоқ. Дұрыс. Аға, қайырма мен. Ағыннан да алманың көгі тәтті сәулем ай, барыннан да жаманның жоғы жақсы сәулем ай. Бір сөз айтсаң жаманға сөз қайтарар сәулем ай, қорғасындай балқыған қайран жақсым сәулем ай. Ахо, сәулем, сәулем, сәулемсің, басымдағы дәуренсің. Жақсы болсаң сәулемсің, жаман болсаң әуремсің. Жақсы болсаң сәулемсің, жаман болсаң әуремсің. Бәрекелді. Қандай керемет. Қазақтың өлмейтін әндері ғой осы. Қазақи әндерді мен өз басым, біз солай тәрбиелендік. Қазақтың әнімен, қазақтың әдет-ғұрпыменен тамаша әндер. Әрқайсысы қазақтың әнінің әрқайсысы бір-бір философия, бір-бір тұлға, бір-бір өнеге айтайын деген сөзі, ойы, не деген керемет. Аяғыңа кигенің былғар етік сәулемай дейді. Табанымнан барады ызғар өтіп сәулемай. Жақсы болсаң келерсің судан өтіп сәулемай, жаман болсаң қаларсың суда қалып сәулемай дейді. Не деген сөз? Қарап тұр анау. Ана аяғыма кигенім былғар етік сәулемай, табанымнан барады дейді. Анау байдың жігіті болу керек. Анау ана қызға айтып тұр ма? Қызда сондай жағдай ғой. Ана бай жігіт айтып тұр ғой. Жақсы болсаң келерсің судан өтіп сәулемай дейді. Сондай бір сөз бар. Я болмаса оны басқалай айтуға болады. Ана қыз айтуы мүмкін. Аяғыма кигенім былғар етік сәулемай, табанымнан барады ызғар өтіп сәулемай деп. Ана жігітке айтып тұр, сен келсейші маған, мен байдың қызымын, бірақ мен сені жақсы көрдім дейді. Суға кетіп қалуың да мүмкін, маған жете алмай, маған қолың жетпейді сенің деп. Соны айтып тұр. Қарапайым ғана сөз дастарханның басында айтылатын. Бірақ дегенмен үлкен мән мағына бар дейсіз. Ішкі қазақтың дария көңілі жатыр. Аға, енді немерелеріңіз бар ғой, шүкір. Әрине, ата деген мәртебеміз бар, немерем бар, Қалияқан деген
қазір 4-ке толды жақында. Болашақта тағы болады деген үміттеміз. Сондықтан қазақ енді көзайымын көп айтпайды ғой. Әрине, әрине, әрине. Көзайымымыз болып жүре берсін. Баланың санын айтпайды. Жақсылық қой. Әдем ат қой қазақта ата деген сөз. Шал дегеннен сөз ата деген жақсы. Иә, иә. Қария дейді, ақсақал дейді. Сондықтан ата боласың. Құдайберген аға, алтындай уақытыңызды бөліп келгеніңізге көп-көп рахмет. Енді дәл қазір енді Мархабат бағдарламасының көрермендеріне өзіңіздің жүрек жарды бір ауыз тілегіңіз болса, мархабат. Ал ардақты аяулы мархабат. Мархабат десе мархабаттың тыңдармандары, көрермендері сіздерге тамаша табыстар тілеймін. Елімізде қиын жағдайлар болып жатыр. Біздің қазақ халқы бірақ әрқашанда ұйымшыл халық, біз текті халық, біз сол тектілігімізді жоғалтпайық. Бір-бір кішкентай ғана еліміз, кішкентай ғана халық біз, бір-бірімізге деген біздің мархабатымыз, бір-бірімізге деген махабатымыз керемет бола берсін. Бір-біріміздің ұлылығымызды қолдап, қорғап жүрейік. Бүгінгі тыңдармандарыма үлкен мархабат. Рахмет, аға. Тамаша. Аға, келгеніңізге рахмет. Сіз де аман жүріңіз. Рахмет. Рахмет, аға. Асау түйе мен жылқы үйретіп, бүркіт баптайтын Аружан Амангелді Қазақстан рекордтар кітабы. Кенесқа қалай енді? Жамбату спорты атқа жақсы мінген адамға ол қиындық туғызбайды. Түйемен 100 метрді 12 секундта бағындырып, 3 нысанаға тегізіп, солай рекорд орындалды. Түйе атқа қарағанда тез үйренеді екен. Арнамызға енді ғана қосылған көрермендер болса, қымбат көрермен, тағы да қайырлы күн. Эфирде ақпараттық, танымдық, көңілашар мархабат бағдарламасы. Бүгінгі күндеріңізге сәттілік тілейміз. Ал біз хабарымызды әр қарай жалғастырамыз. Сонымен әріптестер, қалдарың қалай? Көңіл күй 200%. 200%. Тамаша, негізі спорттың қай түрін ұнайды? Баскетбол, волейболды жақсы көремін. Одан бөлек өзім көріп, жанкүйер болып отыратын үнемі ол қыстық ойындар. Оның ішіне мәнерлеп сырғанау. Мәнерлеп сырғанау спорт түріне мен ғашықпын. Тамаша, сендерге сұрақ қойыңызшы. Жамбату спорт түрі ұнай ма? Енді жамбатуды... Ұлттық спортымыз. Білеміз ғой, иә, білеміз. Ол жамбату спортының ережесін де білеміз. Және жамбатуды қандай амалдар қолдануға болатынын көріп біліп оқығаным бар енді. Неге сұрадың, Шерхан? Негізі бұл сұрақта бекерден бекер қойып отырған жоқпын. Бүгін біздің мархабаттың төрінде... Кім екен білесіңдер ме? Кім? Енді жамбату шебері шығар. Әрине ол кісі жамбату шебері, спортшы. Шақырайын ба кім екен? Жақсы. Мархабат. Айтайын ба кім екен? Айтыңыз. Жақсы. Олай болса, қымбат көрермен, мархабаттың төрінде Аружан Амангелді бүгін бізде қонақта. Мархабат! Аружан, қош келдіңіз, Аружан. Аружанның жасы небәрі 19 жаста. Қош келдіңіз, Аружан. Қош келдіңіз. Қош келдіңіз. Көрілетіңіз. Мархабат, жайғасыңыз. Негіз, әріптестер, Аружанның жасы 19-да. Бірақ Аружан 19 жасына қарамай, түйе үстінде жамбы атудан Қазақстанда алғаш рет Гиннестің рекордтар кітабына енген қазақ қызы. Мархабаттың төрінен көргенімізге қуаныштымыз. Рахмет. Қош келдіңіз. Көңіл күйіңіз қалай, Аружан? Өте керемет. Шақырғандарыңызға мың алғыс. Енді елеп, ескеріп, осындай қыз бар екен қазақта деп шақырғандарыңызға рахмет айтам үлкен. Тамаша, әріптестер, енді біздің әріптестеріміз дайындаған шағын ғана бейне материал бар. Экранға зер салсақ. Ал? Аружан Амангелді. Тұңғыш рет түйе үстінде жамбатудан Гиннестің рекордтар кітабына енді. Аружан 2023 жылдың қарашасында Топжарған этно өнер орталығының қайырымдылық іс-шарасын ұйымдастырады. Осы іс-шарада түйе үстінде 100 метрді 12 секундта жүріп өтіп, арақашықтығы 30 метр болатын 3 нысананы көздеген. Аружан бұл рекордты орнатқан еліміздегі алғашқы адам. Небәрі 19 жастағы бойжеткен қазір саятшылық, бүркіт баптау, садақ ату сайыстарынан алда келе жатыр. Сонымен қатар үздік жамбатушы 2023 номинациясын иеленген. Аружан бала күнінен спортқа қызыққан. 5 жасынан ат құлағында ойнаған Аружан қазір асау түйе, жылқыларды үйретеді. Әріптестер, енді өздерің көріп отырғанда, Аружан тағы да қош келдің. Негізі Аружан түйемен жылқы үйретіп, бүркіт баптайды. Керемет. Мен енді
енді әріптестер ауылда өстік қой барлығымыз. Асау тайды үйреттік, иә? Мен енді асау түйені үйреткенді өзім көрмеппін. Тіпті Жамбатуды аттың үстінде отырып, негізі жоқ қой, иә, түйенің үстінде отырып Жамбату деген. Иә, аттың үстінде бар. Енді түйе үстінде тұрып, енді Жамбату енді бірінші рет көріп отырмыз Жандарбек екеуміз. Иә, бұл Қазақстанда тұңғыш болған нәрсе. Біз мен өзім осы қалаға келгеннен кейін Топжарған этноөнер орталығына жұмысқа кірдім. Сол орталықтың басшысы менің қазіргі таңдағы ұстазым, осының барлығын үйреткен кісі. Есімі? Таңатов Ғабит Бердібайұлы. Сол кісі үйретті. Негізі мен өзім 5 жасымнан бері атқа мінем. Енді ауылда өскен соң ол біз үшін бір күнделікті тірлік. Атқа мінеу, қой бағу деген сияқты. Қай жердің тумасысыз? Мен өзім Мерке ауданы Ағырмен ауылының тумасымын. Сол 11-ші сыныпты бітіргеннен кейін Алматы қаласына оқуға түстім. Қазақ ұлттық қыздар педагогикалық университетіне, дене шынықтыру және спорт мамандығына. Қалаға келгеннен кейін ой болды. Енді ат жоқ, не істесем болады, мен қолымнан осы аттан, спорттан басқа ештеңе келмейтін сияқты деген ойлар болды. Және қуанышыма орай осы менің ұстазым Ғабит ағай хабарласып, сіз біздің орталыққа келіңіз, көріңіз деген сияқты. Мен қуана-қуана келістім әрине. Сөйтіп осы 2023 жылы біздің орталыққа 2 асау түйе келді. Шымкент қаласынан, Созақтан. Екі асау түйе келді. Оның алдында мен Жамбатуды жаңадан үйреніп жүретімін. Аттың үстінде жамбатып, садақ атып үйреніп жүретімін. Сөйтіп ол екі түйе келді. Яғни Жамбатуды осы Алматы қаласынан бастап? Иә, осы 18 жасымнан бастап Жамбатуды үйрендім. Жалпы садақты қолыма алған кезім 18 жасым болды. Бірақ оған дейін атқа жақсы мініп келдім. Негізі иә, Жамбату спорты атқа жақсы мінген адамға ол қиындық туғызбайды. Солай екі түйені үйрету керек болды, бізге ол қажет болды, қажеттілік болды. Сөйтіп ол екі асау түйені өзімнің атам, туған атам ауылдан келіп бізге жаңағыдай үйретудің жолын көрсетті. Жалпы мұрындығын салып берді деген сияқты. Біз сол Топжарғандағы шабандоздар барлығымыз асау түйені тізгіндеп мініп оларды жуастық. Сөйтіп менің ағайыма мынандай бір идея келді. Сен аттың үстінде жамбатып жүрсің. Енді онымен барлығы айналысады. Ұлттық спорттағылардың барлығы айналысады. Біз бір жаңалық жасау керекпіз. Сен түйенің үстінде жамбатып көр деді. Иә, мен әрине келістім. Бірақ қорққан жоқсың ба? Қорқыныш болды, иә, себебі бұрын соңды мен де түйеге мінбегем. Ауылда мінген жоқсың ғой? Жоқ, түйені көрмегем. Бірақ ең қызығы менің атам бала кезінде түйе үйретіп, түйе баққан екен. Сөйтіп... Яғни қанда болып тұр ғой негізі. Иә, сөйтіп атам үйреткеннен кейін, енді қорқыныш болса да көрейін дедім. Бір бағымды сынап көрейін. Мүмкін болып кетер деген ой болды. Қорққан шығарсыз басында? Иә, қорқыныш болды ішінде басында. Мүмкін бе екен түйені үйрету? Мүмкін екен, иә. Түйе атқа қарағанда тез үйренеді екен. Сөйтіп алғашында ол садақтан үркіді, жаңағыдай бір түзу шаба алмады. Мысалы ол түйе желіспен атып жүрмін ғой мен. Ол шабысқа салып кете берді қайта-қайта. Сөйтіп оны үйрету Жамбатуға біраз уақыт алды. Садаққа үйрету. Құлаған кездерің болды ма? Иә, бір рет құладым. Сол кезде бір сағынсыны болды, мен түйеге мінбеймін өзімнің атыма мінемін, аттың үстінде жамбатамын деген ондай ойлар болған жоқ па? Жоқ, ондай болмады. Мен түйе сол садақ атуды үйретіп жүрген кезде түйеге үзеңгі үзіліп бір келеңсіз жағдай болып түйеден құлағаным бар. Бірақ одан ешқандай бір өзіме жаман негатив алмадым. Дене жарақатын алдым, иә, бірақ ол болмашы нәрсе деп ойлаймын мен үшін. Көзің жұмдың да. Иә, ары қарай атып сүртінде кете бердің ғой ары қарай. Жанындағы адамдар сенің білмеймін не деген мінез, сенікі қайтадан мініп кеттің деп таң қалды. Бірақ мен енді бұрыннан аттан құласақ та бір минут өтпей қайттан атқа мініп кете беретін сондай тәрбиеде өскендіктен түйеден де ондай қатты сағым сынбады. Сол себепті ол маған бір сабақ болды. Енді одан кейін түйе мінер алдында үзеңгімді қарап, тартпамды қарап жүретін болды. Жалпы мынау қой баққан кезде тартпадан бізде проблема болатын. Жаңағы ары бері шабасың, иә? Тартпадан ба? Иә, тартпадан. Сөйтіп тартып босап кете беретін. Егер тартпаң босап кетсе, ер тоқым жаңағы ауып кетеді. Және сондай жылқының, иә, иә, аттың мынау жауырыны қажалып кетуі. Қажалады, иә, ол енді оған ыңғайсыздық тудырады. Аттың әбзелдеріне міндетті түрде сақадай сай болып шама білу керек. Енді жалпы қазір жастар, қыздар, жігіттер,
көбіне бұл спорт түріне заманның талабына сай келе бермейді. Иә, келе бермейді. Асау үйреткісі келмейді. Ой, атқа мінгім келеді дейді де, жаңағы асау емес, үйретілген, атқа мініп, бірек сағат серуен деп қайтады. Ал сіз дәл осы спортта жүрсіз. Инстаграмға салып. Иә, ол міндетті. Иә, не себеп болды осы спорт түрін таңдауға? Иә, қалай қызықтыңыз, қызығушылығыңыз қалай пайда болды? Негізі Аружан бағана айтып отыр ғой енді, осы арман қалап Алматы қаласына енді қыздар ұлттық педагогикалық университетіне оқуға түстің, сол жерде енді Алматы қаласының жаңағы ұлттық өнерімізді, ұлттық спортымызды дәріптеп жүрген ағайыңыздың Ғабит ағай, иә? Ғабит ағай хабарласты. Мен сол кезде қатты қуандым дейді. Негізі ол хабарласып, одан кейін жауап беріп қуанғанның өзі бір негізі жаңалық қой. Мхм. Иә. Қалай махаббатың оянды? Негізі айтып отырғандай, мен ауылда өскендіктен ол төрт түліктің жанында өстік. 5 жасымнан бері атқа мініп, үйдегілердің барлығы ешкім қарсы болмады маған. Атқа мінгеніме, ер бала сияқты тірлік істегеніме ешкім қарсы болмады. Сол себепті мен осы атқа деген махаббатым, ойлаймын, осы ұлттық спортқа деген махаббатқа ұласты. Қалаға келгеннен кейін, жаңа Ғабит ағайым маған садақ ұстатқаннан кейін, бүркіт ұстатқаннан кейін менің кішкене ойлау қабілетім де махаббатым да үлкейе түсіп, осы атпен тек қана атқа мініп жүре бермей, атпен бір дүние шығарсам екен, бір нәрсеге жарасам екен деген ой келді де, осы ұлттық спортқа деген махаббатым ашылды. Солай осы спортқа келдім. Бірақ енді көбісі ойлайды, менің жамбатқаныма қарап, жаңағы түйемен жамбатқаныма қарап, садақпен бұрыннан айналысады екен, атқа бұрыннан мінеді екен деп. Жоқ, ауылда ешқайсысымен айналыспадым мен, тек қана атқа міндім. Иә, бала кезден атқа мінгеннен кейін ол тақым бәрібір сезет атты. Қандай атқа мінсең де сен өзіңді нық ұстай аласың, және аттың да тақымы сезет. Мысалы, атқа міне алмайтын, бұрын соңды мінбеген адам мінсе, ол атта сезгендіктен бас бермеуі мүмкін, сол сияқты. Ал біз атқа бір мінгеннен оның аттың мінезін, жүріс тұрысын бәрін біле аламыз. Сол себепті барлығы ойлайды, осы бұрыннан айналысады деп. Жоқ, менің бір жылдың көлемі болды айналысқаныма. Бірақ алда жаңа жоспарлар бар, жаңа мақсаттар бар, оның бәрін орындауға тырысамыз. Жаңағы Ғабит ағайымыз екеміз, енді әлі әлемді бағындырамыз деген ойдамыз. Жарған орталығы әлі әлемге шығады. Аружан, негізі өте керемет. Сіз бір ғана, небәрі бір ғана жылдың ішінде осындай керемет нәтижеге қол жеткізіп жатсыз. Бұл деген жақсы көрсеткіш. Алдағы уақытта сізде енді басқа да бір деңгей бойынша енді одан да керемет нәтижелер көрсететініңізге сенімдіміз. 30 метр ара қашықтықтан үш нысананы 100 метрде жалпы 12 секундта сіз дәл атып түсірген екенсіз. Оған дейін қанша бір попытка дейміз ғой, қанша рет тырыстыңыз? Негізі бұл жаңа 100 метрлік стандарт, ол Қазақстанда жамбатудың өзінің қашықтығы. Атпен жамбатуда өз жарыстарда сондай қашықтықта атып өту керек үшін сананы. Сол себепті бізде тура сондай жасайық деп шештік. Себебі ол ресми түрде... Ережесін бұзбай. Иә, ережесін бұзбай, ресми түрде тіркелген зат болғандықтан кейін. Норматив бойынша. Иә, бірақ түйемен 100 метрді 12 секундта бағындырып, үш нысанаға тигізіп, солай рекорд орындалды. Жалпы түйеге дейін атпен атып жүрген кезде енді мүлт кетіп жүрдік, дайындық барысында ондайлар болады. Бірақ енді бұл бір үлкен жауапкершілік, үлкен маңызды оқиға болғандықтан тигізуге, дұрыстап көздеуге тырысып, тигізіп шықтым. Бәрекелді. Қымбатты көрермен, бүгін бізде қонақта түйе үстінде жамбы атудан Қазақстаннан шыққан, Гиннестің рекордтар кітабына енген қазақтың қызы Аружан Амангелді. Сұхбатымызды әрі қарай жалғастырайық. Енді асауды үйретіп қана қоймай, байқап отырмын, өте жақсы сөйлеп, жақсы сұхбат береді екенсіз. Негізі шебер сөйлейді екен. Сөзден жаңылмайды. Негізі алдағы уақытта болашақ біздің күйеу балаларымызға, күйеу баламызға бір жақсы шарт қоятын секілді. Қандай шарт дейсің ғой? Қазір нысанаға мен сенің қолыңа 3 жебе оғын беремін, дәл тигізуің керек. Онымен және де аттың үстіне мені қуып жетуің керек. Яғни қызғу. Иә, дәстүр. Одан кейін атпен қуып жетсең, түйемен қуып жетуің керек. Негізі оңай болмайтын секілді. Солай ма? Иә, оңай болмайды. Маған Аружан ата мен әженің тәрбиесінде өскендей болып, солай көрініп отыр. Солай ма? Иә.
Атам мен апамның қызы. Үйде негізі мынау ұлттық спортқа қызығатын, сонымен айналысатын адамдар бар ма отбасы мүшелерінің ішінен? Ағам көкпармен айналысқан, көкпар шапқан, атам да көкпар шапқан, бұрыннан ат баптаған. Сол кісілерден дарыған шығар мүмкін, бірақ ол кісілерден басқа ешкім жоқ. Көкпар шапқан болды. Бұрында ауылда жүрген кезде мен де кішігірім ауыл арасында көкпарларға барып, бірақ қазір қойдық. Мәссаған. Меркіде жалғыз қыз болдыңыз ба сол көкпарға шапқан? Сол кездері иә, жалғыз. Қарсы болғандар болған шығар, не аружан не істеп жүр мына жерде деп. Өздері алдыма көкпарды алып беретін. Менің көкпарды алып қашқаным солар қызық көріп отыратын. Өңгеріп алып салым дейсіз ғой бірнеше мәрте. Жақсы, енді аружан, осы спорт түрі көбіне денсаулыққа зиян ғой мысалы. Қауіпі бар, иә. Иә, қауіпі арасында. Иә, өте қауіпті. Денсаулыққа қауіпті ғой жалпы. Yeah. Жалпы бұл атқа міну, жалпы бұл ұлттық спорт дегеніміз үлкен дайындықты, үлкен күш жігерді, үлкен бір психологиялық дайындықты да қажет ететін спорт түріне жатады. Мінезді, иә. Себебі бір аттан құладым екен деп сынып қалсаң ол да болмайды. Аттан құлаған сайын керісінше мықты бола түсу керек. Енді құламайтындай жағдай жасай білу керек. Өзіңді шынықтыра білу керек. Сол себепті бұл спорт осалдардың спорты емес деп айта аламын. Тек мықтылар, кілең мықтылар дейміз ғой. Сондайлар ғана атты тізгіндеп, аттың құлағында ойнай алады. Сол себепті өте қиын спорттардың түрі. Тамаша. Аружан, күзде қыркүйек айында бізде бұйырса Астана қаласында дүниежүзілік ұлттық көшпенділер ойындары өтейін деп жатыр. Соған шақырту алған шығарсыз. Иә, бұйырса барамыз. Дайындық қалай? Дайындық жақсы. Түйемен жамбатасың ба? Ең бірінші сол мәселе. Көптеген мемлекеттен адамдар келіп жатыр, біздің көршілес мемлекеттерде келіп жатыр. 108 елден келеді. 4000-нан астам спортшы келе жатыр. Сол себепті біз осы Қазақстанның аумағында ғана емес, рекордты әлемге паш еткіміз келгендіктен көшпенділер ойына барып, ең бірінші түйемен жамбатып көрсетеміз. Рұқсат берді оған? Иә. Ендеше сәттілік саған, Аружан. Құдай қаласа, бірінші орыннан көрейік. Аружан аман келді, бізде қонақта болған деп суретіңді салып, бөлісейік. Аты бар. Иә. Ендеше Аружан, аттан құлама. Иә, саған тек қана сәттілік тілейміз, денің сау болсын. Еліміздің осындай ұлттық өнерін басқа елге дәріптеп жүре бер. Жеңіс тілейміз, деймін. Алтынды уақытыңды бөліп бергеніңе көп-көп рахмет. Ризотто тамағын жасау оңай ма? Аспаз Бағлан Жүнісовтің пайдалы кеңесіне құлақ түріңіз. Сонымен құрметті көрермен, Жібек жол арнасында Мархабат бағдарламасы жалғасуда. Бізді қазір экранның ар жағынан тамашалап отырған көрермендерге қайырлы күн. Жандәурен қонағымыз келген екен. Қазір Мархабатта ас болсын айдары. Бүгін бізде қонақта аспаз Бағлан Жүнісов. Қош келдіңіз, Бағлан мырза. Ассалам алейкум, қайырлы күн, рахмет. Көңіліңіз қалай? Күшті, керемет. Керемет. Негізі асханада жұмыс істейтін қыз жігіттердің көңіл күйі үнемі көтеріңкі болатын сияқты. Егізі Бағлан мырза, егер көңіл күйің болмай тұрса, дайындаған асың дәмсіз болады дейді. Ол рас. Сонда бір тәмсіз бар. Келсесіз ғой? Келсем. Қазір көңіл күйіңіз жақсы екен, демек, қазір өте дәмді тағам дайындаймыз, иә? Иә. Бүгіндікке біз итальяндық тамақ, ризотто, күріші, былайша айтқанда итальянский плов. Соны дайындаймыз. Бізге керегі болады саңырауқұлақтар, пияз, сарымсақ, черри томаттары, сары май. Итальяндағы ірімшік пармезан. Осының бәрін қазір бастаймыз. Алып келдік. Тауық сорпасы тұрған сияқты, иә? Енді біз бұның бәрін тауық сорпасымен пісіреміз. Ал ендеше сәттілік. Ал ендеше сәттілік. Көрермендерге де өте қызық шығар. Не дайындап жатыр қазір ас болсын айдарында деп. Ендеше Бағлан мырза, бастайық. Бастайық. Ризотто пешті қосып жатырмыз. Бірінші неден бастаймыз? Біз бірінші пияз сурап аламыз. Біз мынау табаны кішкене табаны қыздырып аламыз, кішкене болсын. Сосын табағымызға оливковый май қоямыз. Кішкене қызсын. Майды қыздыра бер, бірге қыздыра берсін, іштен кетпейді. Қатты отқа қою керек пе? Басында мына көкөністерімізді қатты отқа қорып аламыз. Ақындап, сосын астын басамыз сорпа қосқан кезде. Ал енді қазір қатты отқа қойыңыз. Иә, қатты отқа қойып қойдым. Қазір мінекей біз пиязды турап аламыз. Негізі ризотто тағамы
Тай халқының паттай деген бір тағам бар, соған құсай ма? Иә, құсайды, өйткені бұл былайша айтқанда күріш туысқандарының бірі ғой. Бірақ бұл күріштің өзгешелігі басқа күріштерге қарағанда кішкене қаттырақ болып келеді. Бұның ішінде көбінесе крахмалы көп болады, сондықтан бұны ұзағырақ пісіру керек болады. Былайша айтқанда біздің жеп жүрген пловымыз растыпчатый болып тұрса, бұл күріш кішкене кашалауы болады. Ботқа пісіреміз. Мінекей біз енді майымыз сызып қалды кішкене осын. Тексеріп жүрейік. Ақырында бен тағы да. Тағы кішкене қыздыру керек сияқты. Қыздыру керек. Пияздың барлығын тураймыз ба, әлде тек қана? Бізге қазіргі мына күріштің мөлшеріне керекті жарты пиязды алдық. Осыны жетеді. Сізге Бағлан мырза көмек қажет пе, мен мүмкін бірдеңе турайын? Мүмкін мен бір нәрсе турармын. Тағамның аяқ жағында көмектеріңіз керек болады. Жақсы. Былайша айтқанда оформлениесіне. Безендіру үшін. Жақсы. Безендіру үшін. Бағлан, осы салада жүргеніңізге неше жыл болды? Осы биылдықпен есептегенде бір 12-13 жыл оқып қалды. 13 жыл кетті ғой. 13 жыл. Негізгі мамандығыңыз қандай? Осы мамандық оқып үйренген мамандығымыз осы. Өзіміз таңдаған мамандық, кішкентайдан қалап. Қай жақтың тумасысыз? Осы Алматы облысы. Алматы қаласында өстік. Қай университетте оқыдыңыз? Негізі біздің елімізде аспаз болу үшін қай оқуды тәмамдау керек, аяқтау керек? Мен деген енді Алматы мемлекеттік бизнес колледжін бітірдім. Сол колледжін ішіндегі ресторан гостиничный бизнес деген факультет болды. Оның ішіне бүткіл осы қонақ үй, мейрамханалардың ішінде жүрген мамандықтың бәрін үйретеді. Менеджмент, аспаз, бармен, тағы да басқа, сонда бүткіл мамандықты сол жақта үйретеді. Сол мейрамханалармен қатысты нәрсенің бәрін. Мінекей, құрметті көрермен, біз Бағлан мырзамен ризотто тағам дайындап жатырмыз қазір. Құрметті көрермен, ең алдымен пиязды 4 бұрышты қып әдемілеп майдалап турап алдық. Соны қызып тұрған майға, зәйтін майына қуырып алдық. Қуырып алдық. Сосын сарымсақты қашан қосамыз? Сарымсақты да бәрін бірге қостық, қазір бірге қуырып атырық. Енді сіз қостыңыз, иә? Қостым. Пиязбен бірге. Сарымсақтың иісі шығып жатыр мына жерде. Мен тіпті қасында отырсам да, Наргиз, үлгермедім сарымсақты қашан турағанын көріп. Одан кейін саңырауқұлақ. Саңырауқұлақ. Ақ саңырауқұлақ. Кішкене қуырып алдық, бір екі минут. Сосын күрішімізді зәйтін майы сіңу үшін күрішпен бәрін қуырып, кішкене. Сонда шикі күріш пе, әлде кішкене суға салынған сияқты? Кішкене суға салынып, шайылып, кішкене демендеп алдық. Негізі бұл күріш ұзақтау піседі. Өстіп, жанда қарап тұрып, 25-30 минуттай уақытқа кетеді бізге. Мінекей зәйтін майы күрішімізге сіңді. Енді тауық сорпасын қосамыз, бәрін емес. Ақтындап қосып отырамыз. Соған бұқтырылып пісу үшін? Бұқтырылып пісу үшін. Сорпа азайған соң, үстінен тағы да қосып отырамыз. Кішкене қосайын, иә? Қосып жіберсек болады, кішкене. Осы кезде кішкене сары май қосып жіберсек те артық болмайды. Сары май ол бір нәзік дәм береді. Нәзік дәм береді. Неге күнбағыс майы емес, неге зәйтін майы, неге сары май? Сары май. Өйткені былайша айтқанда ботқа сияқты пісіреміз дедік қой. Соған енді біздің күрішке нәзік дәм беру үшін сары май қостық. Бағлан мырза, сары майдың сапалы болуы маңызды ғой, иә? Маргарин болмайды ғой? Маргарин болмайды. Қанша пайыздық май болу керек? Үйде қолданып жүрген сол 82-72 пайыз. Ол өте көп. Содан шыққаны керек 60 пайыздық, 50 пайыздық майда да бола береді. Негізі ризотто тағамын кез келген басқа да көкөністермен бірге араласып дайындай беруге болады, иә? Оның бір нақты рецепті жоқ. Нақты рецепт жоқ, бірақ қоспа ретінде әр нәрсені қоса бересіз. Бірақ пісіру процесі бәрінде бастамасы сүйіт басталады. Сарымсақ бағанағындай өзіңізге ұнайтын көкөніс, не болмаса ет қоссаңыз да болады, басқа да нәрселерді қоса бересіз. Үнемі араластырып отыру керек. Су өнімдерін де қоса берсеңіз де болады. Мысалға теңіз өнімдері, креветки, кальмар дейсіз ба, не ұнатасыз, сонымен мысалға біз саңырауқұлақ қостық. Соның орнына басқа да нәрсе қоса бересіздер өнімдер. Қазір енді үнемі араластырып отырсыз, иә? Үнемі араластырып отырамыз. Тұз септіңіз? Тұз бұрыш қостық. Ол міндетті түрде. Қайтадан тауық сорпасы. Тауық сорпасы негізі. Тауық сорпасының орнына негізі құрметті көрермен суды да қолдануға болады, бірақ тауық сорпасы ерекше дәм береді. Еттің дәмін шығарады. Негізі менің әкем тағам дайындағанды жақсы көреді.
Сол кісінің маған үйреткен лайфхактарының бірі, біз алдын ала тауықтың кеуде бөлігі, иә, сол сүйектерін алдын ала қайнатып, сүзіп, сүзгіден өткізіп, мында арнайы бөтелкеге құйып қоямыз. Содан кейін біз қандай тағам дайындасақ та судың орнына сол тауықтың сорпасын қолданамыз. Тамаша. Наргиз, сен бүгін мені таңғалдырып отырсың. Иә, көп нәрсе біледі екенсіз. Әрине. Бізге ас болсын айдарына осындай керемет аспаздар келеді. Біреуіне бірнәрсе үйренемін ғой. Иә. Үнемі жандарынан шықпайсың. Бүгін мен саған қосылып отырмын, мен жаныңа келіп. Керемет. Мінекей, тағы да сауық сорпамыз кішкене азайды. Сарымайды. Қоса берсек бола береді. Ботқа сарымай жақсы көретеді, сол сияқты кім қаншалықты ұнатады. Міне, бізге жетерліктей май қостық. Ендігі ақ желкен қосамыз кішкене. Түс беру үшін. Дән бер үшін. Кинза қосуға бола ма? Кинза бағана сайтпақшы, Паназия кухняларында күрішке көмдесе кинза, бағана ғашты бұрыштары қосылады, соя қосымшалары қосылады. Сондай. Ал біздің неде итальянский күріште көмдесе зайтын майы, сармай, пармезан ірімшігі, басты теңіз өнімдері, саңырауқұлақтар. Өзіңіз енгізіңіз соңғы сәбересіз. Негізі құрметті көрермен, байқасаңыздар, соңғы кездері осы ас болсын айдарына бізге бас аспаз ретінде жігіттер көп келіп жүр қазіргі кезде. Соған қараған кезде, Бағлан мырза, сізден сұрап көрейікші, негізі осы аспаз мамандығына қызығушылық артып жатқан сияқты ер азаматтардың. Қазіргі таңда, иә, өте керемет. Қазіргі жастарымыз қызығып отыр, бұрындар кішкене поварлар азайып кетіп еді, аспаздар. Енді қайтан аспаздар саны көбейіп, қызығушылық пайда болып, сондықтан қазір күшті. Енді Бағлан мырза, өзіңіз қазір жастар деп отырсыз. Жасыңыз нешеде сіздің? Сіз жассыз? Жасым 31-де. Қазіргі таңда бірге жұмыс істеп жатқан жігіттер бар. Қазір қарап тұрсам, 20 жастағы балалар 2003 жыл екен. Арақашықтығы жастың 10 жыл. 10 жыл. Не сеуіп жатсыз қазір? Пармезан ірімшігін. Бұл ірімшікті соңғы кезеңінде қосамыз. Енді Бағлан мырза алдын ала бізге дайындап алып келген екен, тіпті саңырауқұлақтың өзін қуырып алған, иә, кішкене майға. Бұл былай шыққанда оформление дейді ғой. Бұны алдын ала үйде әрлеуге, соңында әрлеуге, үйде тоқаш қуырғандай оңға матырып турап, өзіңізге сөйтіп дайындап қойсаңыз болады, ол тұра береді. Тамақ пісірген кезде қазір пешті өшіріп қойдыңыз. Өшіріп қойдық. Ескандай керемет, біздің бүгінгі Бағлан мырза дайындаған ризотто тағамы дайын болды. Енді көрермендерге тағы да барлық процесті дұрыстап түсіндіріп айтып өтсеңіз. Біз ең басты жүйелі түрде зайтын майын алдық, қыздырдық, сарымсақ, саңырауқұлақ және пиязды алып бәрін бірге қуыртып қызартып алдық. Сосын ризотто күрішін салдық. Ризотто күрішін сол бағана қоспаларымызбен бірге қуырып алып, сосын тауық сорпасын қоса бастадық ақырындап. Бірінші тауық сорпасы азайған соң сарымай қоса бастадық ақырындап. Сөйтіп ботқа болғанша араластырып оттық. Сонымен мінекей біз тұз бұрышын келтірдік. Сонымен біздің жалпы дайын. Ал енді безендіруіне көшейік. Ыдысқа саламыз. Неге саңырақ толған көрсетіп тұрып бетіне. Сонда ризотто деген арнайы күріш па? Сұрып сондай ма? Күріш сорт сондай, арбория деген бөлінеді. Сондықтан ризотто деп аталады. Қымбатты көрермен, бүгін бізде мархабатта қонақта аспаз Бағлан Жүнісов. Ал енді кім? Бәрін өзіңіз жасайтын сияқтысыз ғой. Сіз маған пармезан ірімшігін, мен өзіммен бірге алып келген кішігірім құрал жабдықтарым бар. Осы біздің ризоттоның төбесіне бүйтіп өткізсеңіз мына бетімен. Қазір өткізе берейін бе? Өткізе беріңіз. Мен не істесем болады? Саңырауқұлақ салыңыз. Мен енді өзім саңырауқұлақты алып, білгенімше әрлеп шығайын. Так, үстіне бәріне сала берейін бе? Осы жеткілікті осылай болады. Жетеді, иә? Мен өте сырды қатты жақсы көремін, тіпті анау. Кейде мейрамханаларда паста тапсырыс берген кезде, өзіме тағы бір қосымша тағы бір порциясын аламын. Пармезан ірімшігінің. Ал, жақсы, мінекей дайын болды. Қазір күте тұрмын, Наргиз, асықпа. Мен әлі саңырауқұлақты қойып үлгермедім. Кішкене бетіне сеу жүрсеңіз болады, айландырып. Итальянский тағам. Осылай ма, әлде мынаны шетіне шетіне? Жетер, осы шетіне керек емес. Ал черри қызанағын әзірлеуге алып келгем. Мына горох
Несін жанына қойсаңыз болады. Гүл қылып, иә? А, мінекей, керемет болды. Ал, сіз біздесіп, әдемі тағамды әзірледі. Сонымен құрметті көрермен, бүгінгі біздің бас аспазымыз дайындаған ризотто тағамы дайын болды. Мінекей, осындай әдемі болып шықты. Енді, Бағлан мырза, атын ризотто деп қалдырамыз ба? Бізде ризотто... Шерхан деген әріптесіміз бар. Yeah. Ол үнемі осылай тағамдардың атын өзгертіп, бір басқаша мархабат деп атап жүреді солай. Онда ризотто порчини Шерхан деп қой. Ой! Ал ендеше, ризотто порчини Шерхан. Шерхан. Ал, достар, мінекей, жаңа тағам түрі ризотто емес. Ризотто порчини Шерхан деп атап жүреді. Ал ендеше, дәмін татып көрейік. Ал, Наргиз ас болсын. Дәмді. Перфетто болды ма? Мхм. Бәрекелді, ас болсын. Енді Бағлан мырза, біздің көрермендерге бір тамаша тілегіңіз болса. Ал, құрметті көрермендер, сіздерге әрқашанда сәттілік. Өсіп күл ойнап жүре беріңіздер. Тағамдарыңыз толық болсын, дастархандарыңызда. Бәріңізге зор денсаулық. Ой, рахмет. Ал ендеше Бағлан мырза, сізге келгеніңізге көп-көп рахмет. Табыс тілейміз, аман болыңыз. Ал, бізге ас болсын, құрметті көрермендер. Рахмет, Бағлан мырза. Сізден шығарып салайық, сөйтіп келесі қонағымызды студиямызға шақырайық. Рахмет келгеніңізге. Сау. Алты мамандық иесі Оңғарбек Алхаров мархабатта. Бірнеше мамандығы бола тұра фотограф мамандығын неге таңдады? Фотографияны да бағыттау қиын емес, оны да меңгеріп кету кез келген қара көздің қолынан келеді. Тарихқа қалатындай бейнелерді телефонға да түсіруге болады. Өзінің тарихына үңілсін, тілдессін деп жасап жатыр. Қайырлы күн қымбатты көрермен, эфирде мархабат бағдарламасы. Бүгінгі күндеріңізге сәттілік тілейміз, ал біз хабарымызды әрі қарай жалғастырамыз. Әріптестер, байқайсыңдар ма? Соңғы уақытта телефон ұстағанның бәрі фотограф. Дұрыс айтасың, енді кез келген адам фотоға түсіріп алады ғой, үйге барса да, түзде жүрсе де, үйде жүрсе де. Жалпы нағыз фотограф техникалық білімді шығармашылық көзқараспен байланыстыра алған адамды мен нағыз фотограф дер едім. Иә, шынымен де Жандәурен, негізі жаңа Шерхан айтты ғой, кез келген адам бір фотограф бола алатын сияқты деп. Енді әрине суретке түсіру деген ол оңай. Егер қолыңда телефоның болса, жақсы смартфоның болса, фотоаппаратың болса мысалы. Бірақ сен жаңағы суреттегі сұлулықты көру үшін, соны адамдарға жеткізу үшін сенде бәрібір бір кәсіби, бір ерекше талант, одан кейін көзқарас, одан кейін соны бір сезінетіндей бір дүние таным болу керек сияқты. Әрине, әрине, менің ойымша негіз бар ғой. Мен егер суретке түсіретін болсам, ұялы телефонмен, менің көріп отырған көзіммен алдымдағы енді дүние ғой енді, соны түсірсем, сәтсіз шығады. Сәтсіз. Ал менікі, ал көзімдегі фокус ол, кәдімгі, ондай болмай енді. Жақсы, енді негізі, әріптестер, біз дәл қазір арнамызға қосылған көрермендердің өзі айтып отырған шығар, дәл қазір мархабаттың төрінде неше түрлі сурет картиналар. Бақ шыркын, қандай әдемі. Иә, көзің жауын алатындай құдды бір қолмен салынған. Негізі бір қарағаннан бағана Наргиздің өзі айтып қалды, қолмен салынғандай. Бір картина сияқты, иә? Негізі бұл сурет. Бұл суреттердің авторы бүгін бізге мархабатқа студияға қонаққа келді. Ендеше қонағымызды көп күттірмей, ортаға шақырайық. Иә, ол кісінің өзінен бұрын бізге картиналар келген екен студиямызға. Қазір көрермендер тамашалап, кімнің туындысы деген сұрақтар туындап отырған шығар. Ендеше құрметті көрермен, осы керемет суреттердің авторы, фотограф, кәсіби суретші Оңғарбек Алхаров мырза бүгін мархабаттың төрінде қонақта. Құрмет қошеметпен қарсы алайық. Мархабат Оңғарбек аға, ассалаумағалейкум. Қайырлы күн келдіңіз. Қал жағдайыңыз қалай? Сіз екен ғой мына керемет суреттің бәрін түсірген Оңғарбек аға, қош келдіңіз. Негізі сөзің шыны керек, суреттеріңіз, түсірген дүниелеріңіз сөйлеп тұр. Бірақ бізге бұл картиналардың сөйлегеніміз, сіздің сөйлегеніңіз маңыздырақ деп сізді шақырдық. Жақсы, қош келдіңіз. Рахмет. Ал, Оңғарбек мырза, тағы да қош келдіңіз. Енді әріптесімнің айтқан сөздерінің жаны бар. Енді барлығын әріректен бастайықшы. Жалпы бұл салаға қызығушылық неден туындады? Ең алғашқы ұстаған фотоаппаратыңыз қай жылы болды? Қандай фотоаппарат еді? Жақсы, негізінде бұл мектеп оқып жүрген кезде суретшілердің үйірмесіне баратынбыз. Сол кезде сол жерден бір жүлде алып, сол кезде фотоаппарат сыйлаған. Сол кезде 8М деген смена деген 80-ші жылғы сол фотоаппарат тұрған. Қанша жастайдыңыз? Ол кезде
мектепте оқим. Шамасы со 15 жаста, 14 жастар шығар. Енді ол кезде сіздер жоқ шығарсыздар. Енді ол кезде 89 жыл ғой. Біз 10 жылдан кейін дүниеге келгенбіз. Сол заманнан басталып кетті. Одан кейін суретшілік маманды оқыдық. Әрі қарай фотография қайтып оралдық. Негізгі мамандығың суретші? Негізгі мамандығым 5-6 мамандығым бар, оның бәрін теріп айту қажет па, қажет па? Қажет, қажет. 6 мамандық иесі екен Оңғарбек ағамыз. Бірінші мамандығым график, екінші мамандығым живописец, үшіншісі ағашты өңдеу, домбыра, қобыз, сандық деген сияқты. Төртіншісі зергер, бесіншісі өнертанушы, алтыншысы фотограф, режиссер, оператор, тағы да бір екі нелер бар жұмыста. Барлығы тығыз байланысты. Ең негізгісі мен педагогпын дәл қазір. Педагогсыз, сабақ бересіз. Қазір Алматы полиграфия колледжінде 5 жылға грант жеңіп алдық мемлекеттен, 5 жылдың ішінде 500 фотограф тәрбиелеп шығарамыз. Тамаша. Енді Оңғарбек мырза, жалпы мынау қазір студиядағы суреттерге қарап отырып, сіздің суреттеріңіз мынау қазақи нақышта, жалпы мынау ұлттық дүниетанымдағы біздің қазақи дүниелерімізді қайта жаңғыртуға бір негізделген сияқты, иә? Сізді этностильдегі фотограф деп айтуға бола ма? Иә, әрине болады. Аха. Неге, қайдан туындады мына идея? Бұл идея негізінде сол баяғы сол жастық шақта туындады. Өткені жа өзіміз былай сияқты жаңа қой бағып өсірген баламыз ауылдан шыққан. А бірақ мына қалаға келгеннен кейін мегаполис дейміз, Алматыға келген сол жастық шақ сағынасың. Біріншіден, одан кейін көптеген жаңа орталарда жүресің, мысалы шет елдерге шығасың, сол кезде олардың не дейді, тұнып тұрған мәдениетін көргің келеді. Мысалы Қытайға барсаң, Түркке барсаң, киімін киіп, суретке түсіп, қылышын ұстап, а бізде сол жетіспейді екен. Содан кейін сол осы бағытта дұрыстайық деп, осы бағытта біраз жұмыстар жасап жатырмыз, біраз жылдан бері. Ондай дүниені тек қана біз Шымбұлақта ғана көреміз ғой қазір. Шымбұлаққа келген туристердің барлығы тек қана сол жақта түседі суретке. Бүркітті ұстап дегендей, шапан киіп. Енді ол жердегілермен біздің суреттің айырмашылығы бар. Өткені мен мынау осы фотография жайлы қазір дәріс беріп жатқаннан кейін, енді Құдай қаласа Темірбек Жүргенов өнер академиясынан биыл Құдай қаласа 6-7 баланы бакалаврға фотография мамандығын ашып шақырамыз. Енді ашылады, биыл ашылады, Құдай қаласа. Енді Оңғарбек аға, жалпы кез келген адам фотограф бола ала ма, әлде оған да бір талант керек пе? Талант деген сөздің өзін енді көп жерде әртүрлі айтады, маған Википедиядағы сөздің өзі онша түсініксіз. Негізінде талант деген ол қазақтың бала қыздарының, ұл қыздарының бәрінде бар деп ойлаймын. Ол әженің жаңағы бесіктегі айтқан әнінен басталады, сонымен қазіргі өзіміздің жағы, қалай айтсам екен, қанымызбен келген, жаңа ата-бабаларымыздан келген бір рухани, рухты беретін, солай дінмен келген, басқа да нелермен келген байлық. Енді оны қалай бағыттайсың, оны бизнеске бағыттасаң, оны алып кетесің. Мысалы, сіздер осы бағытқа бағыттадыңыздар. Фотографияны да бағыттау қиын емес, оны да меңгеріп кету кез келген қара көздің қолынан келеді деп ойлаймын. Тамаша. Жақсы. Енді аға, қазір жаңа сіз келмес бұрын әріптесіміз Шерхан бір әңгіменің үшін шетін шығарды. Жалпы мынау ұялы телефон ұстағанның көбі фотограф деді. Сіздің көзқарасыңыз қалай? Әлемдік деңгейде фотографияны өнер деп танылған басқа елдерде. Осыдан 3-4 жылдан кейін фотографияның тарихы жасы 200-ге келеді. 200 жасқа келеді. Демек, 200 жылдан бері өркендеп дамып жатқан өнер саласы бізге енді жетіп келіп жатыр. Өнер есебінде білім жаңағы орталығына ашып, басқа да мемлекеттің көңіліне түсіп, көзіне түсіп, сыйлықтарда беріледі мысалы. Миллион доллар сыйлық та бар оған. Айтпақшы отқаным, әлемде ең қымбат фотографиялардың саны 100 шақты фотография миллион доллардан қымбатқа сатылған. Демек ол өнер, ол бизнестің бір түрі деп алуға да болады, оны күн көруге де болады. Енді суреттің жаңағы мәні деп жатсыз ғой. Егер сурет қымбат болмаса, қалай да болса, ол жай әшейін протокол үстінде түсірілген бір 2D бейне деп қабылдай, сурет деп қабылдауға болады да, ал фото өнер деген ол басқа. Ол жерде адамға, мысалы, жазушыға мына суретті көрсең, оған бір кітап жазып жерсе, ақынға берсең, өлең жазып жерсе, бір кісі келіп миллион долларға сатып алса, ол өнер деп айтамыз. Ал сіздің ең қымбат сатылған фото суретіңіз қайсы? Мен сатылған деп айтпаймын, бірақ ең қымбат сурет бар. Ол осыдан біраз, бұл жерде жоқ, біраз жыл бұрын маған бір кісі мамамның суретін түсіріп берші деді. Сөйтіп үйіне барсақ, мама 90 жаста екен, мамасы. Коляскада жүреді, арбада, сөйтіп арбамен сыртқа шығарып, суретке түсіріп неттік. Сөйтіп ол бір айдан кейін жаңа ауырып, сырқаттанып, қатты төсекте жатып қалған.
Сөйтіп бір айдай жатқан, екі айдай жатқан, ана кісі келіп кейін менен алып кетті, ренжімен созылып кетті, мен үйге апарып біліп қояйын деп. Сөйтіп 5-6 осылай суретті үйіне апарып қойса, жаңа апамыз аяқпан тұрып, жаңа күнде көретін болыпты. Мәссаған. 90-нан асқан апамызды аяққа тұрғызған фото. Мен соны айтам қымбат деп. Бағасы, одан басқа баға қандай. Негізі Оңғарбек аға жаңа өзіңіз айтып отырсыз, енді әлемде 100 шақты сондай бір ерекше бір сондай суреттер бар, иә, қымбат сатылған. Одан кейін фотограф мамандығы енді бір кадрды сол қас қағым сәт дейді ғой, соны ұстап қалу үшін мысалы адамдар кәдімгі 10 жылдай уақыт соған кетіреді дейді, иә, сол кәдімгі себебі анау кадр болмайды да енді ол деген ұстау деген әркім қолынан келмейді ғой. Сізде бір қымбат сондай бір сіздің уақытыңыз кеткен бір кадр бар ма? Енді суреттің әр қайсысы өзінің балаңыз сияқты ыстық қой, енді өнер саласында болғаннан кейін. Қайсысын айтсам болады? Бір фотограф айтқан екен, ең қымбат суретті ертең түсіремін деп. Сол сияқты суреттің бәрі ұнайды, әр қайсысының өзінің орны бар. Бір өн айтайын, Кёльн қаласына, Германияға былтыр барып көрме жасаған кезде, осы Германияға, иә, Кёльн қаласында көрме қойып жатқан кезде бір кісі келіп, әлі қойып үлгерген жоқ маған деп көтеріп кетіп отырды. Ақшасын беремін, қанша ақша дейді, мен көтеріп кетейінші, біраз тұрсын, ел көрсін деп. Сол мысалы қымбат деп ойлаймын, сондай суреттер. Қандай сурет? Бір қыз бір жылқымен былай сырласып тұрған. Мінекей мына тұрған сурет қой. Осы сурет, иә. Яғни Германияға барғанда көрмеңізден сатып алды, осы не? Ал бізде Қазақстанда тура сондай мәдениет қалыптасқан ба? Мысалы көрмеге қойылайын деп жатыр, суретті мен сатып аламын деп алып кеткенде. Жоқ, енді бізде ондай не жоқ. Бізде керісінше алдын ала тапсырыс береді, маған осындай сурет керек деп. Сөйтіп түсіріп бересің, кейін риза болып 2 ай 3 ай күнде звондап, ана келді көп мақтады, мына келді мақтады деп ел жіберіп жатады. Мен ойлаймын, сол шығар, ризашылық деп. Енді шынымен де жылқы жануарының жанарымен мына кішкентай ғана қыздың көзінің жалпы бір жанарының тоғысуы, иә, шынымен өте әсерлі, тамаша. Екеуі бір сөйлесіп тұрғандай, бір жанына үңіліп тұрған сияқты, иә, жылқының. Енді тарих бойынша айтады ғой, жаңа Ботай заманында нететін болсақ, жаңа 5-6 мың жыл алдын атты осы Қазақтың жерінде ата бабаларымыз енді мінген деп, иә, үйреткен деп. Мысалы солдан шығар, қанымызда бар, қазір жас үлкен демей бәрі атпен тілдесе аламыз деп ойлаймын. Ол жаңа аватардағы анау құстармен сол сияқты біз қазақ атпен осындай байланысымыз бар деп ойлаймын. Өте тамаша туынды екен расында да. Арнайы түсірдіңіз бе бұны? Бұл арнайы түсірген сурет, иә. Әлде сәті түскен сурет пе? Жоқ, отбасылық не болған. Енді сіздер жаңа айтып жатсыздар ғой, ең қымбат, ең ұзақ уақыт кеткен сурет деп. Сурет екіге бөлінеді. Біріншісі, керек кезде, керек сәтте, керек жерде фотоаппаратпен барып қалдың да көріп қалдың, түсіріп қалдың. А екіншісі, қолдан жасайсың да, бірақ сол сияқты түйілу керек. Ал сізге қайсысы? Бұл үшін білім керек. Маған әрине, мысалы мен тау таста көбелек қуып, қырларды суретке түсіріп жүрген жоқ. Мен портрет түсіремін, осы жанрда енді жұмыс істеймін. Дегенмен бұны жасап қызықты, әрі профессиональный, да, өте жоғары деңгейде деп ойлаймын. Себебі өйткені қолдан жасайсың, кәсіби нәрсе шығады. Адамды жаңа алдап та жасаң, мысалы мынаны мен сырт жақтан түсірдім десем, мүмкін біреу сенеді. Өйткені да мынаны да солай. Жоқ, мен бәрін қолдан жасаймын, бірақ жаңағындай сәтті тудыруға әрекет жасайсың, кейін түсіре саласың. Бұл уақытты көп талап етпейді. Бұл кейін барынша максимал түрде техника бәрін дұрыстап алуға көмектеседі. Енді біздің Марқабат бағдарламасының көрермендеріне ашып айтыңызшы, қолдан жасау деген не нәрсе? Қолдан жасау деген қазір мынау жарықтарды дұрыс пайдалану, композицияны дұрыс қою, техниканы дұрыс қою, киімін кигізу, керек жерге апарып қою, бет бояуын. Яғни режиссерлік қабілет. Иә, иә. Бұл жерде мысалы сіздерде қазір осы жерде былай қарасам бір 30-40 адам жұмыс істеп жатыр да. Біздің алаңда фото түсіріп жатқан кезде соның бәрін бір фотограф жасайды. Әрі режиссер, өзіңіз жасайсыз. Өзіміз жасаймыз, иә. Жангершілік. Әрі жарып қоясың. Әмбебап екенсіз ғой өзіңіз. Иә, бұл енді қазіргі заманның талабы сондай деп ойлаймын. 6 мамандықты игерген кісі Оңғарбек ағамыз, иә, барлығы көмектесетін шығар, енді оның бәрі білім ғой мысалы. Әрине, бір біріне көмектесу. Өткен жаңа сіздер айтасыздар ғой, жаңа Сәкен досымыздың отбасын ұстап көріп жатыр, кіре беріс жерде жаңағы мынау сурет пе, салынған ба, жоқ фотография ма деп. Мен өзім суретші болғаннан кейін жарықты солай қойдым. Орта ғасырдағы Леонардо да Винчи, Микеланджело қалай жұмыс істеді, солар сияқты, иә.
солай қойып, суретке түсіріп, кейін холст дейміз, сол материалда басқаннан кейін ол алыстан қарағанда айырмашылығы жоқ. Жақыннан қарасаң сияқты приглушённый дейді ғой, сондай бір жарықты дұрыс қою. Иә, мысалы, Наргиз, сенің жанында тұрған фотода мысалы Мона Лиза тұрған сияқты. Да, вичи. Наргиз басқасында не сәдем екен. Баске тартып алайын ба? Менің өзім мысалы суретке түскенде, ана лайв суреттер дейді ғой, аяқ астынан. Сүрсе маған қатты ұнайды сондай суреттер. Ал тұрғаннан гөрі бүйтіп оңға қарап. Енді сөзіңізді бөліп жатырмын. Бұл не үшін? Бізде әлі әдеп қалыптасқан жоқ. Әдеп деген ол мысалы сахнада қалай отыру, қалай сөйлеу, қалай түсіру деген сияқты, фотода да түсу үшін қалай өзін адам еркін сезіну керек, не ойлау керек, қалай қарау керек, қайда қарау керек, фотоаппараттан қорықпау керек деген сияқты көптеген нәрсе бар. Сол үшін мен қазір қалай сөйлеп отырмын, суретке түсірген кезде сонда сөйлеп ара-араса түсіріп қоямын. Негізі түсіріп жатсың ба деп қойды, иә түсіріп жатырмын деп қоямын. Сонда ғана адам жаңағыдай шынайы шығады да, сонда еркін шығады. Ал жаңағыдай қойып паспортқа сияқты 1-2-3 деп басқан одан ешқандай сурет шықпайды. Өйткені бір жағынан совет заманының қалдығы, жаңағы екі құлағың көріп тұр, аузың жабулы, көзің барынша ашық ботақандай болып тұрған жаңағыдай дірілдеме деген сияқты. Ол жаңағы қатты суреттер, былайша айтқанда деревянный дейді, ағаш осыған сондай суреттер. А былай жасаған кезде ондай суреттерде бір жылулық болмайтын секілді. Иә, ол адам тартпайды. Өйткені әр адамның телефонында қазір миллион сурет бар. Одан ерекшелену елдің несіне бөлену, мысалы жаңағындай қымбат көңілінен шығу сату, мысалы қымбат нәрсеге өнер жасау, ол енді біраз уақытты талап етеді, және ол біраз не керек, жұмыс істеу керек. Әрине. Мен енді ойлап отырмын, Шерхан. Не жөнінде? Ағамыздың келетінін білгенде, мүмкін ағамызға бір қолқа салар едік. Бүгін Наргизді фотоға түсіріп алу. Меніңше, Наргиз қарсы емес сияқты. Аха. Негізі иә, егер маған сұрап алып келген жоқ, қуанар едім. Жалпы Оңғарбек аға, өзіңіз мысалы бір сұлу қызды көріп қалып, немесе бір сіздің жаңағы бір суреттеген, жаңағы елестеткен бір болады ғой адам санасында, иә, картина мысалы. Соған мына бір қыз әдемі келетін сияқты. Деп солай бір адамдарға барып қолқа салатын кезіңіз бола ма? Сіз суретке түссем бола ма? Енді өзім жүргенде жұмыс істегеннен кейін ол жерде сіздер сияқты көп жастар бар. Кез келгенде барып түсесің ба десе, ой ағай деп келе береді, одан не жоқ. Одан кейін көшеде де болады, бір жаңағындай көзінен жаңа жанары көрініп тұрады. Мысалы өткен жаңағы Испанияға бір Мадридке бір көрмеге бір сурет керек болды. Сөйтіп іздеп жүріп жаңағы колледждің ішінен бір қыз тауып алып сөйтсек, жаңағы барып жүлде алып келіп жатыр да мысалы. Ол жаққа не керек? Ол жаққа жаңағы қазақилық керек. Бет бояған, жаңағы ерінді өсіріп алған, ол қызық емес. Қазақ ел қарапайым, жаңағы ауылдан бүгін келген қызды аласың да, үстіне киім қоясың да, дұрыс жақсы сурет қойсаң болды, Мона Лиза болады. Бұл мінекей біздің Наргиз күні кеше ғана келді ауылдан мысалы. Көктеректен жақсы. Енді Оңғарбек аға, жақында өзіңіз фото көрмеңізді ұйымдастырдыңыз, иә? Қалай болды? Негізінде бұл бір жыл алдын басталған. Алматы галерея деген бізде көрме зал бар. Сол жерде бір жыл алдын келер жылы наурызға бір көрме қойсам ба деп ойлаған. Содан кейін ол жерде басшылығы қолдап, сол жерде 40 шақты жұмысты қойдық. Сол жерде мына біразы сол жерде болды. Елдің біраз бөленді. Қандай әсер алдыңыз? Енді әсер көңіліңізден шықты ма? Ойдан шықты деп ойлаймын. Қандай ой дедіңіз? Ел қазір фотографияға көңілі жай жаңағы қалтадағы телефонмен түсінетін дүние емес, оны барып, біліп тұрған жерге барып тамашалау, әрқайсысының қасында бір 10-15 минут тұрып қарау, ләззат алу, сезіну, және де жаңағындай қалай айтсам болады, сол тілдесу, сөзсіз тілдесу суретпен қатып алған бейнемен, иә. Сондай қазір байқалады. Өткені ол жерде әртүрлі ұлттың өкілдері келді, қоғам қайраткерлері келді, барлығы жаңағындай жақсы өздерінің ниеттерін айтып жатыр. Сол жерден Европаға бір ұсыныс түсті, Парижға, Құдай қаласа іске асады деп ойлаймын. Осы көрмемен Астанаға шақырып жатыр. А енді Құдай қаласа 21 сәуір күні Анкарада көрме болады. Келіңіздер. Тамаша. Міндетті түрде. Иә. Енді аға, әлемнің неше мемлекетінде көрмеге қатыстыңыз? Мен негізі бұл 10-шы көрмем. Германияда бір рет, Түркияда екі рет, қазір енді үшіншісімен бара жатырмыз. Қалғаны Қазақстанда. А бірақ былай суреттерді жаңағы жіберіп жатырмыз. Арабияға жібердім, Еуропаға жібердім, Қытайға жібердім, бірақ ол жерден қатты бір жүлде алып келді деп ойламаймын. Өйткені
ол енді ертеректе болған дүниелерді. Егер қазір жіберсем мүмкін дұрыс шығар, бірақ енді қазір мен ұстаз есебінде мен шәкірттерімді алға, сендер жүріңдер деп соларға өзім көрме жасап, өзім байқаулар жасап, соларды алға тартуға қазір сол жол айналысып жатырмын. Ұстазынан озған шәкірттер де бар шығар. Менің шәкірттерім ішінде көп жақсы нелер, бірақ олар фотограф болған жоқ. Оператор бар, режиссер бар, өзінің үлкен бренд кинокомпаниясы ашқан жігіттер. Фамилиясын айтпай қоямын, біреуін айтсам, екіншісі ренжіп қалады. Жақсы. Жалпы мынау суреттердің көрмеге қойылған кезде біреуінің бағасы қанша болады шамамен? Қанша теңгеге бағаланады? Мен бұл суреттерді дәл қазір сатып, одан пайда көру үшін жасап жатқан жоқпын. Мен ел өзінің өткенін еске алсын. Өзінің тарихына үңілсін. Тілдессін деп жасап жатырмын. Егер аламын десе, не болса маған да осылай жасап бер десе, мен интернеттен тауып алуға болады. Оңғарбек Алқаров кез келген жерден шығады. Бірақ дәл қазіргі творчествам қазақтың дәстүрін, мәдениетін, өнерін, киімін, салт дәстүрін фотография арқылы әлемге паш ету сол ғана. Тамаша. Тамаша. Құрметті көрермен, бүгін бізде Мархабаттағы қонақта кәсіби фотограф, әрі суретші Оңғарбек Алқаров мырза. Енді аға, бір түскі тілегіңіз болса, біздің көрермендерге арналған. Дәл қазір енді айналада көп дүниелер болып жатыр. Өткенімізде де көп дүние болды. Енді біз келешекке қарап жұмыс істеуіміз керек. Сол үшін келешекке қалатын дәл фотография саласын айтатын болсақ, жақсы-жақсы шынайы, қазақи, тарихқа қалатындай бейнелерді телефонға да түсіруге болады. Соған әрекет салыңыздар, өткені мүмкіншілік бар, қолдарыңызда бірнеше телефон бар, бірнеше камерасы бар, құрылғылар болуы мүмкін. Тарихқа көптеген бейнелерді, суреттерді сыйлаңыз. Енді алтындай уақытыңызды бөліп келгеніңізге көп-көп рахмет. Аман болыңыз. Рахмет келгеніңізге. Шығармашылықта шек жоқ, иә? Ең бастысы көре білу керек, жалпы соны үңіле білу керек. Сол кезде адамның қиялында шек болмау керек қой негізі. Иә. Мархабат, аман болыңыз. Жақсы. Рахмет сізге. Рахмет көп-көп. Әнші Ерлан Көкеевтің қандай жаңалығы бар? Мархабаттан көріңіз. Тағы да қайырлы күн қымбат көрермен. Арнамызға енді ғана қосылған көрермендер болса, күндеріңіз сәттілікке толы болсын. Эфирде Мархабат бағдарламасы, ал біз хабарымызды әрі қарай жалғастырамыз. Ал Шерхан, Наргиз, ән тыңдағыларың келіп отқан сияқты, көздеріңе қарап отырмын. Әрине, Жандәурен, көзіме қарап отырып, сен менің ішімдегі күйімді сезіп отырған сияқтысың. Шынымен ән тыңдағымыз келіп отыр. Иә, Шерхан? Әрине. Наргиз, көктем, Шерхан, көктем келгенде жаңбыр жауып, қыстан кейінгі қар еріп, жаңбыр жауған кезде керемет бір иіс шығып, көктемнің келгені керемет бір күйге бөленіп, керемет күйге сезімге боялдырып, иә, жылы жаңбыр жауғанда, жаңбырдың астында айғайлап әндеткенге жетсін. Құдай-ау. Иә, көктем. Негізі бар ғой, Наргизді сен әнді қатты тыңдағысы келіп тұрған сияқты негізі бар ғой. Жандәурен, иә. Иә, бұл дүниені мен бекерден бекер айтқан жоқ па? Себебі келесі қонағымыз әнші, продюсер. Кезінде АБК тобын білесіңдер ғой. Сол топтың әншісі болған кісі. Ағамыз Ерлан Көкеев. Қарсы алайық. Танец под дождем, только мы вдвоем. Қош келдіңіз. Наргиз, қалайсыздар? Қайырлы күн, ассалаумағалейкум. Төрлетіңіз. Жайғасыңыз. Рахмет. Сіз бағана айттыңыз ғой, АБК тобыңыз. Тағы менде бір тобым болған. Дос Мұқасан деген. Дос Мұқасан. Иә, сол жас кезінде ол топ жас. Иә, солай болды. Дос Мұқасан, Касем. Дос Мұқасан. АБК. Касем. Касем. Енді маған қызығы Дос Мұқасан тобы. Иә. Енді естіп отырмын мен. Иә, сол мен қашан 19 жаста Алматыға келдім Қарағандыдан. И менде анау трудовой книжка бар ғой, анау. Еңбек кітапшасы. Иә. Сол ең бірінші жазуым мына жерде Министерство Казахской ССР деген жазып тұр. Государственный ансамбль Дос Мұқасан. Мен шында да енді естіп отырмын, әріптестер. Енді қош келдіңіз, тағы да біліп жүрем. Алдағы уақытта Мархабаттың студиясына келген кезде міндетті түрде солай шақырам сізді. Енді жаңа ғана «Танец под дождем» әнін бәріміз енді білеміз. Караокеге барған кезде міндетті түрде орындалатын ән. Енді ол ән дүниеге келгенде, ол ән шыққанда мен дүниеге келген екем. Яғни ол ән менің құрдасым екен. Әйтеуір сен 25 жыл болыпты. 25 жыл? Иә.
Сен дүниеге келгенде далада жаңбыр жауып, аспан көгерген жоқ па? Мүмкін. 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 Негізі ол әнді көбі Батырхан Шүкеновтың орындауында деп. Жоқ. Ең бірінші сол әнді айтты Мерей тобы Атыраудан. Композитор деген Эдуард Бергалиев, ең бірінші орындайтын Мерей тобы, сосын Болат Боранов айтты, сосын мен. Жалпы сіз Қарағанды қаласында дүниеге келдіңіз. Майқұдықтан, Геннадий Головкин. Әрине, білеміз, Майқұдық өте танымал жер ғой. Ол жақтан тамаша спортшылар шыққан. Иә. Солай, сіз сияқты ағамыз сол жақтан дүниеге келген екен. Енді жаңағы сұрағымды жалғастырайын. Сосын сіз Ерлан аға Түркияда, Астана қалаларында сол жақта тұрдыңыз, иә? Біраз уақыт. Одан кейін 2,5 почти уже жыл тұрдым. Алматыға қазір толықтай қоныс аудардыңыз ба қазір? Иә, уже 1 жыл Алматыда тұрдым, иә. Ең үлкен менің қызым тұрмысқа шыққанда біз келдік тойға, құдалық, анау-мынау бәрі болды. Содан кейін біз қалдық. Сонда Алматыдан бәрібір жаңағы кете алмадыңыз ешқайда. Иә, иә. Алматыға бәрібір қайтып келдіңіз. Ең сүйікті қалам менің Алматым ғой енді. Жүректе. Жүректе. Енді Ерлан мырза, қазір немен айналысып жүрсіз? Өнерден бөлек, продюсерсіз? Мен сабақ беремін. Қай жерде? Жүргенев университет академиясы Жүргенев. Лекция арт-менеджмент деген. Арт-менеджмент организация планируя концертной деятельности. Доцент. Вот уже 9 жыл сабақ беремін. Бұрын анау Шабытта бердім. Оқыдым. Иә, иә, иә. Астана қаласында. Астана қаласында. Енді қазір Алматыда. Тағы менде КСМ тобы бар, жаңа өлеңдерім бар. Рахат Лукум. Сосын кітабын жазам, таптақ жазам, анау-мынау. Научный работа. Жұмыс көп дейсіз. Бас гитарада ойнаймын. Менде 5 балам бар, сол воспитанием заниматься етемін. Сол 5 баланың тәрбиесімен айналысамын. Иә, иә, тәрбие. Үлкен қызым 28-де. Үлкені 28 жаста. Содан 24-те 19 жас, сосын 9 бала ұл. И тағы бір ұл 3. 3 жаста. Керей хан. Керей хан деген. Керей хан есімі? Иә. Қандай керемет есім. Тамаша есім еді. Ұлдарыңыздың барлығын есімін өзіңіз қойдыңыз ба? Иә. Керейханды да өзіңіз қойдыңыз. Керейханды Ақжандікі. Ақжан, Керейхан. Екі ұлым бар. Үш қыз бар. Үш қызыңыз. Бәрекелді. Балаларыңыздың қызығына тоймай жүре беріңіз. Енді қазақта баланың санын сұрамайды ғой. Дегенмен бесеу екенін білдік бүгін. Балаларыңыз өнерге қалай? Жоқ. Өзі негізі сұлу қысын бар. Вкусын бар, жақсы джаз, джаз-рок деген тыңдайды. Но бірақ музыка, он ең кішкентай анау Керейхан, мен барабанщик боламын дейді. Сіз бетін қақпайсыз, болды дейсіз. Жоқ, жоқ, болды. Ал келіншегіңізді мен айналысады? Келіншек менің популярды сол адам. Қазір Инстаграмда Анар Көкеева деген неше түрлі тамақ істеп береді, анау диетолог деген қазір сон популярны. Блог жүргізесіз ғой, Инстаграмда. Тағамдар дайындап, соны видеоға түсіріп, жалпы фуд-блогер, иә? Фуд-блогер, иә, сол кісі. Жақсы, енді Ерлан мырза, бір сөзіңізде айтыпсыз, енді мен қазір жаңа әндер жазбаймын, тек жастарды өнерге баулаймын, үйретемін деп. Неге жазбаймын? Жазам. Жазасыз ба? Да. Менде үйде студия қысы бар, постоянно жазам, бас-гитарный. Күн-күні мен ойнаймын. Жаңа әндерім өте көп, көп, көп. Енді көп адамдар енді бұрынғы жазылған әндер енді біз тыңдап өскен сіздің әндеріңіз енді әлгі күнгі хит қой енді. Бағанағы таңыз пада жүрген бар, одан алдын тағы да басқа да қаншама туындыларыңыз бар. Енді қазір сол әндердің орнын басатын әндер неге жоқ? Не үшін деген сияқты ғой енді. Одан да бір асып түсетін бір әндер өмірге қашан келеді деген келеді. Жаңа әндер. Жаңа әндер. Жаңа әндер бар. Қазір не, информация деген өте көп. Көп. Сол біріншіден. Содан кейін екіншіден неше түрлі там YouTube деген, Instagram, TikTok деген өте көп. Қазірде жастарды өте тамаша айтып өлеңдер айтады. Просто ол информационный анау поток ең үлкен қазір. И очень қабылдау, қабылдап үлгермей жатыр ма қазір? Мүмкін шығар, иә. Мүмкін. Енді Ерлан аға, жалпы сізге қарап отырмында өте байсалды, байыпты, сондай адам екеніңіз бірден сезіледі. Енді мен оны неге ондай деп қазір кішкене ойланып отырсам, неге сіз йогамен айналысады екенсіз?
Жалпы Үндістанға сонда ретриттерге, йога турларға барып, соған өзіңіз қызығады екенсіз. Медитация жасадым. Медитация жасау, медитация жасадым. Бұрын қанша 9 жыл мен етті жеген жоқпын. Йоганы заниматься еттім. Былай отырасың все. Қанша сағат? Барлығы жақсы, барлығы жақсы, барлығы жақсы. Мен аман, мен баймын. Медитация деген сол. Соған сену, иә? Иә, әрине. Енді ол өте қызық сияқты меніңше. Оны тек қана көру керек сияқты. Менде YouTube-та менің наработкамсым бар. Ерлан Көкеев YouTube-та медитация деген. Жалпы пайдасы бар ма? Бар, әрине бар. Мынау өмірде тек қана бәрі басында. Бәрінің басында. Тек қана ой. Иә, әрине. Сіз жоқ, мен жоқ, тек қана ой бар. Сол медитация жасқанда все барлығы жақсы болады. Сен ойыңды реттейсіз. Энергетика. Иә. Жақсы. Қазір енді Ерлан мырза, АБК тобының ескі, қалай десек болады, кезінде жазылған әндер. Тамшылар. Тамшылар бар, бір тамшы жас бар. Ол әндерді әлі күнге дейін өзінің тыңдармандары бар, жастарды кейде орындайды ол әндерді. Жалпы АБК тобының әндерін сізге орындауға рұқсат бар ма? Иә, бар. Қадыр әлі айтады, содан кейін медеу де жалғыз айтады, мен де жалғыздан өзің концертімді айтамын. Ал жастар көп келе ме мысалы? Ерлан мырза, мен жас әншімін, есімін осындайды осындай, осы әнді орындағым келеді. Кавер жаз мысалы. Келеді, келеді. Бірақ авторский сол менде емес. Құжат бойынша. Иә, иә, иә. Авторлық құқық. Авторлық ол Гүлсін Қадыралының ғой енді. А, Қадыр әлі ағамыздан. Иә, иә, иә. Юридический сол. А концерті мен айтам, тек қана ол АБК емес, сол Дос Мұқасанды өлінде айтам, өзің концертімен. Сол. Жалпы, негізі Ерлан мырза енді кезінде енді бағынан бері айтып жатырмыз ғой енді, дүркіреген АБК тобы. Кейде бір осы АБК-ның бір басын қосайық, бір кешке шақырайық, біздің қуанышымызға ортақтасын деген жалпы адамдар бар ма осы АБК-ның басын біріктіргісі келетін? Осындай предложение болған, көреміз, енді мүмкін болашақта шығар болады. Аха, ал қайтадан бастарыңызды қосып жаңағыдай концерт беру, мысалы қазір бар ғой сондай тәжірибеде, иә, бұрынғы? Әрине болады. Неге солай жасамасқа деп ойлаймын, кім қарсы? Мүмкін бізде продюсер қадірлі ғой, сол юридически ол бәрін істейді, мен шақырғанда мен келем мысалы. Ол кісі шақырмаса, яғни АБК тобының басы бірікпейді. Түсінікті, түсінікті нәрсе. Енді өзіңіздің продюсерлігіңізге өтейік. Жаңа Рахат Лукум АК-7 тобына да продюсерлік етесіз. Жалпы қазір аяқ алысы қалай. Рахат Лукумды енді кезінде білдік, е? Эстабой, эстабой. Қыздардан құралған топ, е? Е? Қазір жаңа состав. Жаңа құрам. Ол кісілер қазір... Алматыда. Қай жерлерден тыңдауға болады, мысалы, сіз өзіңіз... Кезінде бір мейрамханада үлкен бір кештер беретін едіңіз. 19 сәуірде Қарағандыдағы концерт болады, менің сольным концерт болады. Қарағандыда? Иә, Қарағандыда. Туған жеріңізде? Иә, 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 мен келем. Мен болам, және Рахат Лукум болады, Кәсем болады. Үлкен кеш бересіз? Кеш берем, иә. Енді Ерлан мырза, алтындай уақытыңызды бөліп келгеніңізге көп көп рахмет. Рахмет сізге, рахмет. Шығармашылық табыстар тілейміз. 2024 жыл берекелі жыл болсын. Алға қойған жобаларыңыздың барлығы іске ассын. Қайтадан өзіңіздің көрермендеріңізді жаңа керемет әндеріңізбен қуантып жүре беріңіз. Ерлан мырза, ендеше біздің бағдарламамыздың аяқталуына санаулы минут қалған екен. Қазір сіздің тамаша әніңізді тыңдамас бұрын, біз көрерменмен қоштасып алайық. Сол сіздерге көп-көп рахмет, барымызға, отбасымызға бақ береке тілеймін. Рахмет. Әумин айтқаныңызға. Рахмет көп. Әрбір күн әдемі сыйлық, бағасына қарамау керек. Әр көңіл әсем бір бақ, сыйласы баралау керек. Әрбір сәт қайта оралмайды, барынша бағалау керек. Мархабат! Аман сау болыңыздар! Сау болыңыздар! Плывают облака высоко,
за ними скрылась вдруг луна. А чего? Ветер в паре желтою листвой кружится над землей. И по черным клавишам зонтов ветер звонкий наиграет старый джаз на вновь. Что же с ним? На асфальте мокром от дождя танцуем ты и я. Танец под дождем, только мы вдвоем, под одним танцуем с Антоном. Танец под дождем, и пока сейчас эта музыка звучит для нас. Мокрые от слез, может, от дождя, не забыть мне эти глаза. Танец под дождем мне напомнит грусть, где играю я осенний блюз. Все осталось где-то позади, далеко. Наши разошлись с тобой пути. Под мотив печального дождя танцуем ты и я. Танец под дождем, только мы вдвоем, под одним танцуем с Антоном. Танец под дождем, и пока сейчас эта музыка звучит для нас. Мокрые от слез, может, от дождя, не забыть мне эти глаза. Танец под дождем мне напомнит грусть, где играю я осенний блюз. Звучит для нас. Мокрые от слез, может, от дождя, не забыть мне эти глаза. Танец под дождем мне напомнит грусть, где играю я осенний блюз. Танец под дождем, только мы вдвоем, под одним танцуем с Антоном. Танец под дождем, и пока сейчас эта музыка звучит для нас.